мемлекеттік тұрғыда үлкен, дүниежүзілік тұрғыда ғой. Сондай балдар, дарынды балдар, себе бұл тұрған үлкен передашылар бар, дүниежүзінде. Әдір ана сондай балдарды Қытайда Америка теріп-теріп алып атқандар бар, тәрбиелеп жатқан. Енді менің ойым мынандай, әзір өзіңіз білесіз, әділдік қандай бай болсын, аш болсын, қандай дәрежеде адам болмасын, бәрі әділдік іздейді. Көшеге шықсаң, ана жаққа барсаң әділдік жоқ, мына жақта да әділдік жоқ, жоғарыда да әділдік жоқ. Баяғыда совет үкіметі кезінде магазинге барғанда книга жауып десе, кішкене зарядка ала дейді, әзір книга жауып десең, сен жетегіңнен ал, охрана сыртқа шығарып жібереді. Еш жерде шығар жоқ. Соны үшін мен мынандай алдым. Елді әнеугүні депутаттыққа бір түскенде де айтқанымен, халықты имандылыққа тарту, рухын көтеру, жастарды тәрбиелеу, осы мәселе көп айтқан. Енді мен ойлап-ойлап мынандай жастар тәрбиелеу, әзір мынандай мысал, тарихта мысал алып көп қой мысал, әзір ойлап тұрған ештеңе жоқ. Пайғамбарымыздың өзіне уақи келгенде, бір өзіне келген, кейін әйел қолдаған, содан соң нағашысы, содан соң жаңағы немерелер несі, жаңағы племяннигі қолдап, дүние жүзіне әзір жартысы мұсылманға айналды жіберді. Мысалы көрдіңіз бе? Ниет дұрыс болса, барып жатпады. Мен ойлап едім, менің арманымды бір 50 гектар жер алып, үлкен школа қасында интернаты менің, спорт залы, бассейні, содан соң институт, библиотекасы бәрін салып, содан осы жігіттердің бәрін облыс облысқа сәкенге салынадан жігіттер таратып жіберіп облысқа, аудан аудан жүріп осына гимназиялар келіп, жақсы оқыған дарынды балдарды жинап, содан соң олар бәрін аржан тегін сұрау керек. Қандай тегі бар? Сол текті деген ол ғасырдан келе жатқан тек. Содан соң бір 100-200 баланы жақсылатып оқытса, 5 жыл оқып неде жаңа мектепте, соң 5 жыл институтта. 5 жыл оқудың керегі жоқ. Жоқ тоқтан, содан соң 10 жылдан кейін былай таратып жіберсең, және 5 жылдан кейін үкімет басына барады. Кейіннен және. Бір 20-30 жылдың ішінде мемлекеттің бәрі басқа сапарға келтіруге болады. Әзір Путин келді, қандай Россияда істеп жатыр. Қандай енді әзір деген бәрі сыпыртасы, коррупцияға қарсы жас жігіттер күндіз түн істеп жатыр мысалы. Неге сол пример болмайды бізге? Неге біздер осы езіліп отырамыз? Россия Қытайдан қорқып отыр. Кеше бас кірсеңіз үлкен бір программа болды. Россия айтады, біздер де Қытай дамып бара жатыр дейді. Біздер Қытайға құл болып кетуіміз мүмкін дейді. Россияның өзі қорқып, атомный бомбасы бар. Ал біздерді кім, біздерді ешкім не? Біздердің жаңа айтып отырмын ғой, қазақтарды, Қытайлар Қазақстанның төрі Ақтөбеде таңертең Қытайдың гимнін айттырып отырғанда не айтасың сен? Біздер қайда бара жатырмыз? Біздер ел болып отырмыз ба, болмаймыз ба? Енді өздерің көріп отырсыздар. Сол үшін мына ағамның да айтып отырғаны, Сәкең де айтып отырғаны, мына кісілер бәрі іштен не алып отырғаны осы. Мына бәрімізді мына кім міне кімдер қазекін келіп енді ішіндегі зарын айтады, мынандай болады. Неге мына жерде біздерде өзіміздің қазақ бар уақытыда ғой шаңырақ осындай болып жатыр, ана жерде мынандай болып жатыр. Қай жерге барсаң езіліп жатқан қазақ, жылап жатқан қазақ, сүріп жатқан қазақ, оны ұрып жатқан қазақ көрмейтоқтамайтын болды. Тоқтан бұл қай уақытта бізде бол сана жоқ деген сөз, сананы қалыптастыру керек. Сол үшін жаңағыдай балдарды мен ойлап отырмын, мына кім бөлке бәріміз әлі ойланамыз, әлі істейміз оны әлі, құда қаласа. Есте болсын, бәріміз қосылып осы мектепті ашайық, соны істейік, оқытайық жақсылап тұр, дарынды балдарды шығарайық. Ашамыз. Жібереміз. Программасы дайын, мектебі ашамыз. Бәріміз де осы сен де, мен де бәрі жұмысымыз тастап, жүгіріп жүрміз, не үшін жүгіріп жүрміз? Осы ұрпақ тәрбиесі үшін. Қай жерге барсақ айтады, ана жерде де әнеугүні жастар келді, неден қазгуден, мен сендерге несін беремін. Барлығы айтады бізге ұрпақ тәрбиесі дейді. Өздері жастар, өздері үйсі енді бітірген, бәрі ұйым-ұйым құрып әнеугүні. Сөйтіп бәрі шалып қала береді. Неге? Бұл үкіметтің олқылығын толтырып жатыр бәрі. Үкіметтің істемегенін осылар істеп жатыр. Барлық уақытта ішінен шығады, осындай суырып шығады халықтың ішінен адамдар. Рахмет бәріңізге. Мына бәрімізді осында не алып келді? Жаңа Сәкең айтып жатқан филогенетикалық жадымыз ғой. Тоқтатпай жан таптым осы еркек осын талқылатып көптеген жақсы әңгімелер айтылды. Бірақ мен бір нәрсені айтқым келеді. Қазақтың жаулары қазақтың топтасқанын, қазақтың білім алғанын жаратпай. Сондықтан әртүрлі шараларын жасап, әйтеуір біріктіріп ыдыратып жатыр. Егер міне жаңа Қайрекең жақсы айтып кетті. Қапшағайды қолына алып отырған Тұрысбек қажы. Осындай
неге біз мысалы бізде отырышылыққа біраз бұрын өткен өзбек ағайындардың үлгісімен мәхәлләсімен мына урбанизация заманында барлық бәле осы қалаларда болып жатыр. Үлкен қалаларға жиналып алдықтағы ұрпақ тәрбиесі жанына қалды, ыдырап кетті, қазақ ұрпағына тәрбие бере алмайтын жағдайда отыр. Осы жерде жаңа мәхәлә дегенді ауыл деу керек. Мысалы Алматы қаласында жаңа микрорайон анау мынау дегеннің бәрі ауыл деп мыңдаған ауыл болса, әр ауылдың басында міне түкен сияқты бір қаржылар отырса, үлкен ақсақалдар отырса, советхан ағалар сияқты, мына Шәкен аға сияқтылар, Жанда аға сияқтылар, Мақсұт аға сияқты жанына ақынын да топтастырса, бишісін де батырын да бәрі топтастырса, сонда ғана өкімет тыңдап, сонда ғана істейді. Сондықтан біздің қордың істеп жатқан сол ана сала-сала бойынша бір бағытта қадамдарды бір неге топтастыру керек. Қарындаш, қандай әдемі қазақтың ауыл сұлу керемет қызы. Қараңыздаршы, 16 жасында қазақ үшін, елім үшін, жерім үшін шейіт болып кетті. Жасап, сол шейітті бүгін сіздерге көрсете алмай отырмын. Өкінішке қарай. Ең қиыны осында. Көреміз, көреміз. Ең қиыны осында. Атырау мен Алтайдан. Көрсетсем. Өскеменнен жақ семейден. Көрсетсем, первый вариант көрсет. Звондап жатыр. Звондап жатыр. Қашан көреміз, қашан көрсетесің? Құдай саған жеткізсін, мәке, иә? Көрсетеміз, көрсетеміз. Ал енді айтайын дегенім, бір мен Мұхтар Шаханов ағамның қасында отырған кезде мен айтамын, Мұха, сіздің қасыңызда ақынмын деп айту қиын. Сондықтан мен режиссер ретінде сценарийім бар. Сценарийімді оқып берейін деп рұқсат аламын ол кісіден. Сондай бір сценарийім бар еді. Кері кеткен заманның қайғы мұңын ұмытарлық күн туды, ей ағайын, кіндік қаны төгілген, мен кен жерін білмейтін, мен мәңгүрт те емеспін, мен қазақпын. Жұғатын сауықты сөгілдіре, жауды көрсем жонтерім күжірейген, менен кірген тышқандай, үнсізде қалған емеспін, айқайым аз да естілер, Атырау арқай елім ай, тұнқатып жүрген абызбын. Ей қазақ, сен де қазақ, мен де қазақ, елім қазақ, тағдырдың тәркебінен тартты қазақ. Текті болып өскен, кепті болып өскен бесігінде бұлқынған қазағының баласы бірлік болсын. Бірлікті елді тілейік, бірлікті елді ұмытайық кекілжен бөліскенді. Қойды мен де, қояйық бәрімізде, бақталастық тартысты керіскенді. Әшейінде сон шалқты көсіліп, шешіліп, анауымнауға сөз бермейтін қазақтың қызының бір едім. Біріншіден осы жаңағы өнер көрсеткен балалардың отты көзін, үлкілдеген жүрегін, өзінің тарихын жанымен сезініп, аузымен айтып, және соны жеткізе біліп, біздің жүрегімізді тербеп, көзімізден жас шығару деген, ол деген үлкен дүние. Жаңа болмай атыр, толмай атыр деп отырмын. Менің ойымда дәл бүгін өзі үлкен бір құрылыс болды жан дүниемде. Сөздің іске көшкен кезеңі басталды. Бірақ әрқайсыңыз бір нардың жүгін көтеріп келе жатсыздар. Нар жүкті жолда қалдырмайды.